Боксшылар Мырзағали Айтжанов бас жаттықтырушы болып тағайындалғанға дейін допинг қолданған. Тиісті ережені сақтамаған. Бокстан ұлттық құраманың бас жаттықтырушысы допинг дауына іліккен екі боксшыға қатысты осындай пікір білдірді. Тыйым салынған препараттар адамның ағзасында 3-4 ай немесе кейде 1 жылға дейін болады. Мырзағали Айтжанов болашақта мұндай жағдай қайталанбайды деп отыр. Оның айтуынша, оқу-жаттығу жиындары болған сайын спортшылар допинг тестінен өтіп тұрады. Еске сала кетейік, бокстан ұлттық құраманың мүшелері Саматәлі Төлтаев пен Абзал Серіков 3 жылға спорттан шеттетілді. Допингке қарсы орталықтың мәліметінше, олар рингке тек 2026 жылы ғана оралады.